Өңірде қоғамдық орындарда және көшелерде тиісті құқықтық тәртіпті және қауіпсіздікті қамтамасыз ету, құқық бұзушылықтар мен қылмыстарды ашу және жолын кесу, сондай-ақ жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында республикалық құқықтық тәртіп іс-шарасы басталды. Экранға зер салайық. Құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы полиция органдарында есепте тұрған адамдарды тексеруді жүзеге асырады. Тәртіп сақшылары қоғам тыныштығын күзетіп қана қоймай, түрлі деңгейдегі қылмыстарды болдырмауға жұмыла жұмыс істейді. Полиция қоғамда ұсақ құқық бұзушылықтарды жол қозғалысын, оның ішінде қала сыртындағы автомобиль жолдарында қадағалауды күшейтеді және шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар бақыланады. Сондай-ақ саяжай алқаптарын, демалыс аймақтарын, құрылыс объектілерін, базарларды, техникалық қызмет көрсету станцияларын, шаруа және фермер қожалықтарын, шалғай учаскелерді, қыстақтарды және басқа да шалғай жерлердегі қандай да бір қару-жарақ заттарын заңсыз сақтау фактілерін анықталады. Сондықтан қала тұрғындары мұндай профилактикалық іс-шараға бейжай қарамай түсіністік танытқаны абзал. Айта кетейік, егер сіз қандай да бір құқық бұзушылықтың куәгері болсаңыз, онда дереу 102 телефонына хабарласа аласыз.